Жамбыл облысында тағы бір күн электр станциясы пайда болады. Жоба Шу ауданында қолға алынып отыр. Оның қуаттылығы жылдығына 130 мың мегаваттқа дейін жетеді деп жазады Жамбыл облыстық Арай жастар газеті. Биыл Абай ауылынан елімізде балама шок күн электр станциясының құрылысын бастады. Осыған дейін Жуалы ауданында 50 мегаватт күн электр станциясы салынса, біздегі электр станциясының қуаттылығы 130 мегаваттқа дейін жетеді. Жобаның сметалық құны 44 миллиард теңгені құрайды. Жалпы аумағы 300 гектар жерді алып жатыр. Жобаға жауапты компания құрылыс жұмыстарын 3 кезеңге бөліп отыр. Бірінші кезең бойынша қазір станция орнын дайындау жұмыстары жүргізіліп жатса, келесі жылы монтаждау басталады. Ал үшінші кезең 2019 жылдың 90 айында аяқталады. Осылайша елімізде бұрын-соңды болмаған алып күн электр станциясы келер жылы іске қосылғалы тұр. Бұл аудан тұрғындары үшін қосымша жұмыс орындарын ашатыны айқын. Қызылорда облысы Шиелі ауданындағы Ыбырай Жақаев ауылына табиғи газ кірді. Қазіргі уақытта тұрғын үйлерге газ жүргізу туралы келісім шарт жасалуда деп жазады облыстық Сыр бойы газеті. Мемлекет басшысының қолдауымен басталған ірі стратегиялық маңызы бар Бейнеу-Базой-Шымкент магистральды газ құбыры Сыр еліне сәтті мүмкіндік берді. Олай дейтін облыс аумағынан өтетін 846 шақырымды газ құбыры Қызылорда облысын газдандыруға жол ашты. Бұл Арал, Қазалы, Шиелі, Жаңақорған аудан орталықтарын және өткен жылы Байқоңыр қаласын газдандыруға мүмкіндік берді. Міне, енді кент орталығынан бөлек ауылдық елді мекендерді де газдандыру жұмыстары жүргізілуде. Биыл қалған үш аудан орталығына Жосалы, Тереңөзек және Жалағаш кенті көгілдір отынға қосылса, 2019 жылы кентішілік газ желілерінің құрылысы басталады. Бүгінде облыс халқының 63% табиғи газбен қамтамасыз етілген. 2020 жылға дейін бұл көрсеткішті 95%-ға дейін жеткізу міндеті қойылып отыр делінген мақалада. Ал солтүстік Қазақстанда 1 миллион тоннаға жуық майлы дақыл жиналды. Облыс әкімдігінің отырысында биылғы егін орғының қорытындылары шығарылған. Онда келтірілген мәліметтер бойынша 2,8 миллион гектар алқаптан 5,2 миллион тонна астық алынып, гектар шығымдылығы 18,7 центнерден айналған. 587 мың тонна картоп, 110 мың тонна көкөніс жиналған. Ал келесі жылға 519 мың тонна тұқым әзірленген деп жазады Егемен Қазақстан. Жергілікті аграршылар рапс, зығыр және күнбағыс өсіру жоғарғы табыс көзі екенін жақсы түсінеді. Оның үстіне майлы дақылдар сыртқы нарықта жоғарғы бағаланады. Рапстың бір тоннасы былтыр 127 мың теңге болса, биыл 133 мың теңге. Бір тонна зығыр 105 мың теңгені құрайды. Бұл былтыр жылмен салыстырғанда 15 мың теңгеге қымбат. Күнбағыстың бағасы 110 мыңнан 115 мың теңгеге дейін жетті. Тұтастай алғанда майлы дақылдар бидайдан 2,5 есе қымбат. Бұл шығарылымдағы баспасөзге шолу осындай. Жаңалық күтіңіздер. Баспасөзге шолу жасаған әріптесім Руслан Бақытбекұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырсақ. Thank you.